Телеграммен 3, 4, 5, бір бәле. В общем, мен өзім атымды білмеймін, достар. Мен әлі Ютубта канал ашқан жоқпын. Канал ашқан соң осы видеолардың бәрін салатын боламын, достар. Бүгін бізде мынандай үй тауып алғансың ғой, достар. Еба, қызық екен. Мен камераны қолыма ұстап алайын, достар. Сол кезде дерзкий болады, короче. Камераны қолымызға ұстау үшін атпер полиция қыламыз. Достар, мына жақта бізде ана үйді тонап кетсем ба деп тұрмын, достар. Қызық болып тұр мына жақта. Үйді тонап кетсем, достар, не болады екен? Бұл кімнің үйі өзі? Ютубердің ба, біреудің үйі ғой оны, біреудің білемін, ана көргем Ютубтан ба, бір жерден. Біреу бар ма өзі мына жақта, достар? Камераның дауысын шығарып, сіздерге естілтейін. Үйге кіріп кеттім. Давай, давай, мына жақта торттарды сындырайық. Торттарды сындырып ұрлаймыз. Ешкім келмесе екен әйтеуір. Үйді тонай берейік. Екінші этажда не бар екен? Мына бөлмеге кіріп кеттім. Біреу келді, достар, біреу келді, тығылып қаламыз. Келмесе екен мына жаққа, келмесе. Келме, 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 келме. Есікті сындырамыз, балкон есігін. Мына мақталарды сындырып тастайық. Айтпақшы, бұл жақта менің бір туыстарым бар еді, бір туысқаным, ютубер ма біреу, ол да бір. Достар, короче, ше, мен соның үйіне қонаққа келгенмін, үйін таппай жүріп, мынандай үй тауып алғансың ғой, дерзкий екен. Ол деген үйім мынандай бай емес деп айтқан, қарапайым деп айтқан. Қонаққа шақырылған ғой просто. Мен нубты кино түсірейік, кел деп ше. Ешкім келмесе екен, естіп қоймасын, достар. Мына верстак сындырайық, мен үйіме керек болады. Сындырамыз. Келген жоқ па әлі? Келген жоқ. Достар, бәрі комментарияға жазып жатады, мен нешедемін, нешедемін деп ше. Сөйтсем, мен ше 26-да екенмін ғой, 26-да. Ебать, прикинь, иә. Күміс кнопка, полицейский. Ну, өз комнатасына шығып кетті ма онда? Мына жақтың мақталарын сындырып, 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 сындырып. Бісміллә, мынау кім? Ай, шак, болды, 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 болды. Ну, а, бір-ақ қыпым қалды, тиіспеші, бір-ақ қыпым қалды, ұрмашы, ұрмашы. Не істеймін? Мынау қаяқтан пайда болды? Мен талдырып тастады. Қаяқтан пайда болдым? Қаяқтан пайда болғанын білмеймін, әйтеуір біреудің үйі. О, маған осы жақта выживание өмір сүрсін деп әкеліп тастаған ау деймін. Мына заттардың бәрін салып тастайық, достар, анау көріп қоймас үшін, көріп қоймас үшін осылай заттарды салып тастаймыз, достар. Ема, үй деген дерзкий ғой. Ема, ана жерде стеклоларды жасамапты бірақ. Че там, қалайсыңдар, не жағдай? Жиги, жиган, жүгір, мишка. Ә, классташтарға билеп бер. Ай, та ти та ти та та ти та ти та ри та тай. Мына жақта бір үлкен дауыстар шығады енді. Айтпақшы, компас бар ғой, достар, компаспен алуға болады ғой жаңағы жерге. Ол жаңа мен, достар, ол жаққа мен ше компаспен барғам. Оңтүстікте айтқан, мен компасым тек қана оңтүстікті көрсетеді. Сол оңтүстікке барайық, достар. Мен камерам андай FPS түсіп кеткен шығар, достар. Абай, ой, абайласыз, кешіріңіздер, достар. FPS жаман түсіп кетті менде. Ауылға баратын мен қазір. FPS деген быт болып кеткен, короче, менде, достар. Камерам өйткені нашар ғой, мен камерамнан стеклосы сынған ғой, сосын FPS жаман түсіп кетеді, достар. Мегабайты да аз камерамның. Ема, енді, достар, біз ауылды тапсақ болғаны ғой, достар. Ауылды таппасақ, не болады екен бізге, достар? Опа, таптым ауылды, жаңағы ауыл. До конца тонаймыз, до конца, достар. Жаңа мен ұрып кеткен үшін кегімді қайтарып, до конца тонаймыз. Қар үй дейді ма анау? Жаңа соңғы кірмеппін ғой қар үйге, видеода кіреміз деп, достар. Жаңа адам мен көше. Мен осы жаққа келген қонақпын деп өтірік те айта саламыз, достар. Өйткені шынымен де ғой, бірақ, достар, өтірік емес қой. Мені бір братаным шақырды ғой, осы жаққа кел деп. Осы жақта бірге кино түсіреміз деді ғой. Нуб деген атақты болып жатыр деді ғой. Нубтардың әртүрлісі бар екен ғой. Біреу Антукке ұқсайды, біреу маған ұқсайды, біреу әртүрлі, короче. Мықты прикольчик нубтар да бар екен ғой. Менің дауысым андай ғой, Л деген әліпті көп айта білемін. Л, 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 Л. Иә, достар, көрдіңіздер ма? Көз көресің. Не дейді анау, е? Крипер жүр, крипер! Мынаның үйі немене, бәле, қорқынышты? Крипер жүреді кухня жақта, кухнядан шығып жатыр, үйден шығайын деп жатыр. Қашамыз! Келатыр, келатыр, келатыр! Ей. Я, қазір. Не қылсақ болады? Дым қылмай ақ қояйық. Қайтадан мен апарып тауып қалдым. Мал қайтадан әкеліп тастады ғой мені ана жаққа. Ишак басы компаспен баламыз қайтадан, маған похуй, мен кегімді қайтарамын. Е, достар, айтамын деп ұмытып кетіппін жаңа. Жаңағын ше, осы жаққа келген қонақпын, тоқтай тұршы, атпас, ұрмас деп айтамын деп ұмытып кетіппін. Мына өзеннен өтуге бола ма екен? Уже күн батып кетті, достар. Қазір скелет бәрі келеді, достар. Нуб, ой, қақтың нубы, зомби, скелет, солар келеді. Е, маған жазыпты ғой братан. Братаным жазған, Нұрасыл дейтін братаным жазыпты ғой маған. Звондаған ба, бір бәле, короче. Ауылға жеттім бе екен? Көрейік. Достар, осындай Жеттім керек, ауылға. осындай. Жеттім. Жеттім ауылға, достар. Енді айтамыз. Барып айтамыз. Бетіне емес, даже көтіне айтамыз қазір. Көтіне. Не деп жатыр? Бір әлі би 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 деп жатыр. Е, менде бірақ садақ жоқ қой. Братан, садақ та жоқ. Е, маған ұшып тұр ма, бір бәле ғой. Қара үйдің үстінде тұр ма? Мен көріп қоймасын, көріп қоймасын. Осы ауылды жаулап аламын. Не, анау Дилин сияқты қуып жатыр. Е, ана жақта біреу жүр ғой. Кетіп қаламыз, кетіп қаламыз. Таппаса екен, таппа, өтпеші, таппа! Оны мен көре аламын атын. Е, неғып Ұрмаш, өтініш, атпаш! Атпаш, мен осы жаққа келген қонақпын. Мен бірінші сөзімді айтып алайыншы. Сөзімді айтып алайыншы, тым қорқынышты ғой. Алғалап тұршы, алғалап біләші, айтып алайыншы. Айтып алайыншы деймін. Е, өлтірістен. Ұрмаш, ұрмаш. Короче ше, мен ағам шақырған ғой. Ағам ше, Геймерман Клаб 2 деген ше, короче ше, сол кино түсіреміз деп шақырған ғой. Мен сөйтсем, ол ауылын таппай қалдым. Сосын осындай ауылға тап болдым. Қуып жүрсің. Не? Ұрмаш мен, ұрмаш, ұрмаш. Осы не екенін білесің ба сен? Не екенін білесің ба? Не? Полиция бөлімшесі ғой. Ой, ё-моё. Білемін ғой, көріп тұрмын. Ішінде тұрған қандай қандай қорқынышты бір бәлесін алғаш маған көрмей Е, қаламыз. білесің ба? Нені? Қарсы. Ә, болды, болды, болды. Жаңағы мен шыққан ұрып, мен қаққа апарып тастай білесің, сосын не сен, е? Е, мен хакермін, жолдан. Хакер? Иә. Е, тоқташы, сен дауысың менің братаныма ұқсайды ғой, ютубер братаныма. Е, е, планк па, е? Планк па? Е, планк па? Пранк, е, пранк емес та, е, мен. Е, планк қой, е. Пранк емес, е. Е, братаның дауысына ұқсайды, еще сен күліп тұрсың ғой. Болды, болды, болды. Өтіңді үйрену. Полицейский участок бар деп айтып еді братаным. Осы жақта ма екен? Түрмеге кіл бар деп айтып еді. Болды, шықпайсың. Ол жақта емес. Бекер күлдім, достар. Хоть пранк десе болады ғой. Мен братаным емес та ғой, по-любому ана ема. Пранк деші, хотя пранк деш. Братан, сен ба? А? Осымен айтайын ба? Не айтасың? Осы видео. Е, пранк қой, айттық қой, е, пранк қой, ема, ашы, ема. Ашпаймын. Е, пранк екенін білдік қой, ема. Хотя бы мынаны шындыш, мынаны шындыш, тележеде әңгіме айтып тұрайын саған. Кеше. Мынаны шындыш, мен саған хотя бы әңгіме. Сколько? Аштың ба? Ема, е, е, мына киімді қаяқтан тауып алдың, е, мына машканы қаяқтан тауып алдың? Сатып алдым. Мені талдырып қақап алып тастай бересің, жүрші, көрсетші қақта. Олай. Ай, ай. Е, че там, не күйіне түсірейін деп жатсың да? Е, білмеймін, нуппен біреу түсірейін деп жатыр. Нуппен. Мені шақырдыңдар ма соған, ема? Нуб деп сонда мен мазақ қылып тұрсыңдар ма? Кеттім мен, жаңағы үйге барып қайтайыншы. Қандай үй екенін көріп қайтамын. Жасап тастадым ғой. Қиналып жасады. Кім, кім? Геймер Майнкрафт. Казах геймер Майнкрафт. Мен. Е, тамақ керек маған, братан. Не? Тамақ берші, тамақ. Төбемде екенсің ғой, е. Е, сен қалай сосын ұшатын қылып алдың өзіңді? Сатып алдым ғой креатив. Е, қуа берме, шоткадан ойнап жатыр ғой, мама. Сатып алған несі, топас, шоткадан ойнап жатыр ғой. Енді қалай алдың, айтшы? Сол тегінге алдық қой. Білеміз ғой. Алдық. Білемін, мен де білемін, так что. Болайын ба, креатив? Ой, креатив деп қой, твический. Мен сен выживаниесің, мен твический. Бола ма енді ғой, мен білесің бе? Не бола алмаймын? Выживание емеспін, че там? Кино түсіреміз ба сонымен? Е. Онда қазір түсіп жақта мен мына достарыммен давайласып сөйлейін. Ха, достар, арнада жаңадан видео шығады, достар. Күтіңіздер. Кино, короче, сау болыңыздар. Мен қазір камерамды қолыма ұстап алайын. Осымен видео бітті. А, Сау болыңыздар, достар. сау болыңыздар, Лайк достар. басып кетіңіздер. Иә, короче, анау айтып жатқан өзінікі дұрыс. Сау болыңыздар, достар.